Қасиетті 30 күн Рамазанда өтті. Ағамал дұға тілекке ұйытып көпті. Айт қабыл болсын ағайын. Оразадан оразаға аман жетуге нәсіп етсін. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Топтама тоғы тері. Үш аудан бір қалан арылады. Алматы облысына Асқар Мамин бастаған үкімет топ келіп қайтты. Коронавируспен күрес жалғасып жатыр. Карантин күшін жойған жоқ. Аймақта қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Тіршілік тұтамдап таусылады. 49 жасқа қараған шағында қазақ тележурналистикасының тарланы Бейсен Құранбек өмірден өтті. Ораза айт рухани тұрғыдан жаңаруға және жақсылыққа жетелейді. Бүгін Қазақстан мұсылмандарын ораза айт мерекесімен құттықтаған ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Мемлекет басшысы ораза айт ислам әлеміндегі айтулы әрі қастерлі мейрам. Имандылық пен берік үндес, адамгершілік пен бауырмалдық, қарапайымдылық пен кішіпейілділік ұлттық тәлім-тәрбиенің бастауы екендігіне тоқталды. Рамазан айында сабыр сақтап, төзімділік танытқанымыздың арқасында індетке байланысты қалыптасқан ахуал біршама тұрақтанды. Халқымыздың парасаты мол, бірлігі бекем болса, бұл сынақтан да сүрінбей өтеміз деп сенемін. Ораза айт құтты болсын деп жазды. Барша отандастарға зор денсаулық, бақ береке және толайым табыстар тіледі. Коронавирус әлемдік рецессияға ілік болды. Латын сөзі «шегіну баяулау құлдырау» дегенге саяды. Жаһандық экономика шатқаяқтауға таяды. Қазақстанда тысқар емес. Ел президенті жаңа жағдайға сәйкес жаңа саясат жүргізіп жатыр. Жаңа бағдарламалары айғақ. Пәрмен берді, қомақты қаржылар бөліп, үкіметке дәрмен берді. Асқар Мамин о баста онлайн басқарды, оңай емес, сауатты жоспар құрғызды, анықтатты экономика кетіктерін, белгіледі дамыту тетіктерін. Вирус сәл тыншығалы, тыпыршып отыра алмаған сыңайлы, ел ішіне шықты. Нақтысы Алматы облысына. Сенбіде суыт жүрді, үш аудан бір қаланы аралады, ахвалды саралады. Жетсу ел дамуына тірек аймақ. Алматы облысы аграрлы аймақ, ел экономикасының елеулі бөлігін құрайды. Республикадағы ауыл шаруашылық үлесі 16-18%. Қант қызылшасын егуде алтын қорында 75%-ын өндіреді. Былтырдың өзінде 14 мың гектарға тәтті түбір сеуіп, 525 мың тонна өнім жинаған. Биылғы меже 16100 гектар, 644 мың тонна. Соның ішінде Ескелді ауданы 3400 гектар алқаптың әр гектарынан 440 центнерден өнім алуды көздеп отыр. Ірісі нам шаруа қожалығы 20 жыл бұрын құрылған. Іргелі іс жүргізіп отыр. Өңірге келген үкімет басшысы іс сапарын осы шаруашылықтан бастады. Сахарную свеклу, картофель, овощи, кукурузу, сою, пшеницу, ячмень. Шаруа қожалықтың 4 гектарға жуық ауыл шаруашылыққа жарамды жер бар. Оның тең жартысы екі алқабы. Алқапты жырту, егу, күтіп баптау мен жинауға 31 ауыл шаруашылық техникасын пайдаланады. 70 тұрақты жұмыскері бар. Көктем мен күзгі науқанда тағы 30 адам жұмысқа тартылады. В этом году мы посеяли 150 гектаров сахарной свеклы. Агрокорпорация қолдауымен көктемгі дала жұмыстарына 6%-мен несие алдық, пайдамызға жараттық. Барлық минералдық тыңайтқыштарды алдық. Арзандатылған дизель отын литра 165 теңгеден алып жатырмыз. Қант қызылшасы мен жүгеріге субсидия алуды жоспарлап отырмыз. Ауыл шаруашылық өңірдің басты саласы. Мұны бұл саладағы өңір көрсеткішімен танысқан премьер-министр де айтты. Жалпы өткен жыл қорытындысы бойынша облыста жалпы өнім 113.4 миллиард теңгеге жетті. Агроөнеркәсіп кешенінде 13.9 миллиард теңге инвестиция тартылды. 7.9 миллиард теңгесі ауыл шаруашылығына. Екі сервистік дайында орталығы құрылды. Онда 81 техника бар. Мынандай жүгері тазалау техникасы сияқты. Бұлар 500 немесе 700 гектар жерді игер алады. Былтыр облыстағы агроөнеркәсіп кешеніне 52,1 миллиард теңге мемлекеттік қолдау көрсетілген. Оның 43,2 миллиард теңгесі субсидиялауға бағытталды. Бұл мақсатқа 2020 жылы бюджеттен 47,2 миллиард теңге бөлінді. Картоп өңірдегі қант қызылшасымен жүгерден кейінгі негізгі өнім. Әзірге облыс қана емес таяу аймақтарды қамтып отыр. Негізінен Нарынқол, Кеген, Кербұлақ ауданында өсіріледі. Алқабын ұлғайтып, өнім сапасын жақсарту облыс әкімінің басты назарында.
Біз голландық тұқым алдық. Әлеметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы 200 миллион теңге бөлдік. Біз оны отырғыздық, бірақ ешқайда сатқан жоқпыз. Тұқымға арналған қор жасадық. Қазір барлығын шаруаларға бердік. Олар 3300 гектарға картоп екті. Бұл береке шағын ауданы. Коттеджді қалашық аумағы 106 гектар болады. Жоба құны 8,2 миллиард теңге. Вот это школа, холодильник, скажем, магазин, там еще что-то. Торговый дом, общественная баня, медицинский центр. Все. Бұл жерде 620 үй жоспарланған құрылысы. Қазір кезде былтыр 19 жыл 157 үйді кілттерін тапсырдық. Биылғы жыл 71 үйді тапсыруға дайынбыз. Қазір кезде мысалға 392 үйдің құрылысы ары қарай жалғастырылуда. Барлық инженер жүйелердің бәрі мұнда қосылған. Оның үстіне жол және көріктендіру жұмыстары аяқталу үстінде, яғни жұмыс қарқынды жүріп, нұрлы жер бағдарламасының арқасында осы істі атқарып жатырмыз. Мұнан басқа осы жылы қалада 132 400 тұрғын алаңдарын пайдалануға беру жоспарда. Көп қабатта 19 үйдің құрылысы да биыл бітуі тиіс. Жоспар бойынша келер жылға 7 үйдің құрылысы ауысады. Демек 307 пәтер беріледі. Үкімет басшысына тұрғын үй құрылысы бойынша да жобалар таныстырылды. Нұрлы жер, бақытты отбасы, 7-20-25, 5-10-20 бағдарламаларының іске асырылуы баяндалды. Бір және екі қабатты коттедждердің салыну сапасы көрсетілді. Пролос постал, вот планируем мы в этом году 520 на программе по программе только в Корнезбаме. Үкіметтік комиссия бағыталған келесі нысан 288 орындық студенттер жатақханасы. Ішіне бас сұқпас бұрын Асқар Ұзақбайұлы өңірдегі газдандыру жұмысымен танысты. Меморандум с Казтрансгазом был заключен. Казтрансгазбен 12,5 миллиард теңгеге меморандум жасалды. Олар еңбекші қазақ агроэсіменен шелекті газдандырды. 14,5 миллиард теңге жеке қаржы шарын агроэсімен шонжыға тартылды. Және Қытайға газ құбыры агроэсімен салынды. Бұл 15 ауданмен қалаларды газбен қамтуға мүмкіндік берді. Қазір 144 елді мекен толық газдандырылды. Бұл облыстың 1 миллион 100 мың тұрғыны газбен қамтылғанын білдіреді, яғни 26% орындалды. Келесі кезекте 5 аудан тұр. Осы тамызда Үшарал аймағы, Сарқан, Ақсу аудандары бойынша жобалық құжаттама аяқталады. Айта кету керек, газдандыру жұмыстарына республика облыс бюджетінен бөлек жеке кәсіпкерлер тартылған. Үлесі 4-тің бірін құрайды. Вот то, что вот это жақсы Пушкин первый сделал. Вот эту газификацию, Копчегай заличный. Полностью сейчас газ и котельня на газе. Это весь город газифицирован. А он вот, инвестиции? Воза инвестиции. Так, менеджерде Кайрат Бурумбаев, вот Чунджук район. Тоже где-то около 6 миллиардов, да? 8,2 миллиарда. Жол логистикасы дамыған өңіріміздің бас күретамыры. Бүгінге дейін республика облысқа қарасты жолдардың көбі жасалды. Ендігі міндет 2020-2025 жылдарға арналған нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы. Облысының жолға 26 миллиард теңге бөлінген. Осы жұмыстарын біз бітіргенде бұл жолға 84% шығарамыз. 80% шығарып отырмыз. Ал егер нұрлы жол программасында берілген Үкімет басшысы назарынан шамалғандағы жол құрылысы да тыс қалған жоқ. План бойынша 25-ші ауысқа дейін дегенбіз, біз оны 1,5 ай бұрын бітеміз. Қазір жүр бәрін жасап қойдық. Жетісу туризмнің түрі. Жол дұрыс болса, жергілікті тұрғындар да туристтер де көптеп келмек. Осы мақсатта облыста туристік нысандарға баратын 190 шақырым жол жөндеу қажет. Қазір Балқашқа баратын Талғардың айналмасы, Алакөлге шығатын жол өз қаржымыздан жасалып жатыр. Асқар Ұзақбайұлына жұмыспен қамтудың жол картасы аясындағы жұмыстар да таныстырылды. 500 километров дорог отремонтируем в 220 поселках. Мұнда біз 220 ауылдағы 500 километр жолды қалпына келтіреміз. 53 елді мекеннің ауысу мәселесін реттейміз. 84 ауылда жарық орнатып, паркеттер төсейміз. Жол картасы бойынша 7 мектеп салып жатырмыз. Оның 6-ауы үш ауысымды мектептерді азайтуға бағытталады. Студенттік нысанның құны 2,3 миллиард теңге, 13 қабаттан тұрады. Тұрғын қабаты 10, 288 орын, 96 бөлме. Магистралды инженерлер желісі жасалып, іші заманға сай жабдықтармен қамтылған. Студенттер үшін бар жағдай бар. Чемодандарымен кіреді, сентябрьде болды. Телевизор бар, комната бар специальный. Комната отдыха, столовая, библиотека, прачечная, бәрі бар.
Көріктендіру жұмыстарын бітірейін деп жатырмыз. Көріктендіру жұмыстарының толығымен 90% бітті. Қазір кезде ағаштар егізу, егу, гүлдер егу және кейбір жаяу жолдарын орындарына келтірсек, сонымен бұл көріктендіру жұмыстары да бітеді. Биыл Қызыл Ағаш су сақтау қоймасы іске қосылады. Естеріңізге сала кетейік, 2010 жылы бөгет жарылып бір ауылды шайып өткен. 2016 жылы нысанға қайта жаңғырту жұмыстары басталды. Жоба құны 6 миллиард теңгеге жуық. Қазір бөгет су толтыруға даяр. Іске қосылған соң аудандағы суармалы алқап 7 мың гектарға ұлғаймақ. Бұл өз кезегінде қант қызылшасы, бақша шаруашылығын және басқа да агросаланың дамуына ықпал етпек. Сейчас уже май, июнь уже начинает уменьшаться. Да, в июне еще будет таяние ледников. Да, а потом уменьшаться. Да. Опять вот это снеговой процесс. На следующий год, я думаю, будет полный. По расчетам так, да? Облыс мал шаруашылығында да ілкімді істер көп. Бірі Балқаш ауданындағы Динара Ранчо жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Келешегі зор. Агрокешенге үкімет басшысы арнайы барды, жұмыспен танысты. Холдинг басшылығының айтуынша, елде алғаш болып ақш ауыл шаруашылық өндірушілермен келісім жасалып, 250 бас асыл тұқымды Герефорд сиырын сатып алған. Бүгінде саны 12200-ге жетті. Жылына 1000 тоннадан аса сапалы сиыр етін дайындайды. Тәулігіне 60 тонна сүт сауылады, 20 тонна күріш өңделеді, 800 адамды жұмыспен қамтып. Планы холдинга у нас сосредоточены именно на... Холдинг жоспары өз өнімімізді фермадан дүкен сөресіне дейін даралай сауда нарығына шығару, жоғары сапалы органикалық және био өнім алуды көздейміз. 2022-23 жылдары тәулігіне 150 тонна сүт алсақ дейміз. Талғар ауданындағы омарта шаруашылығымызды да экспортқа шығарып, Қытайдың мемлекеттік тауарлы тізіміне енгізгіміз келеді. Иран және таяу шығысқа сиыр мен қой етін шығаруға келісім сөз жасалып жатыр. Здесь представлена от юга сорта до севера вся линейка. Обратите внимание, соя обычно 3 бобика, а здесь 4. Ғылым жақсы өнім кепілі. Байсерке агрохолдингінің башлығы осы қағидан ұстанады. Межелі міндетті орындау үшін ғылыми зерттеу институттарымен тығыз байланыста. Екі салқабына ақылды суарусында инновациялық тәсілдерді енгізеді. Айтуларынша төтенше жағдай қолды байламапты. Қайта балқаштықтарсында облыста ұйымдастырған жасыл дәліз байсеркеліктердің де ісін ілгерілеткен. Жаңашыл компания жұмысын премьер-министр арнайы барып көрді. Ең басты жоспар ол біздің ауыл шаруашылықты ары қарай дамыту. Дамыту өнімділігін арттыру. Бұның бәрін тек қана инновациялық жолмен, ғылыми білімнің және өндірістіктің бірге басын қосып, ары қарай дамыту. Оң істері басым облыс жұмысы өзге өңірлерге үлгі болары анық. Осылай деген үкімет басшысы жетісулықтарға риза болды. Амандыққа басулы бастаған облыс атқамінерлеріне табыс тілеп, өңір өркендеуіне тілектестік білдірді. Жайзыра Исаева, Жасұлан Шынкенже, жетісу телеарнасы. Естідіңіздер ме? Алматы облысында коронавирусты анықтайтын 7-ші зертхана іске қосылады. Талдықорғанда үкіметтік топтың тап осы сапарында Ералы Тоғжанов жолай кірді, көрді, лайықты бағасын берді. Вице-премьерді әкім орынбасары Батыржан Байжұманов алып жүрді. Жоба мемлекеттік жеке әріптестік шеңберінде жүзеге асты. Коронавирустей жұмысқы індетті анықтауға қауқары жеткілікті. Зертхана консультативті диагностикалық, қолданысқа берілер күні таяу, карантин құрылысқа кедергі болыпты. Медициналық қондырғылары дайын, орнатыла бастапты. Аумағы 2000 шаршы метр. Батыржан Байжұманов салаға жетекші. Ақпарынша аймақта тәулігіне 2,5 мың адамды COVID-19-ға тексеруге мүмкіндік бар. Жаңа нысан ашылса, тағы да 500 зерттеуге артады. Жалпы сенбіге дейін 38 мыңнан аса адам тексерілепті. Ералы Тоғжанов Олимп зертханасының бағаларын сұрады. Қиын қыстау жағдайда халыққа қол жетімді болуын талап етті. Басты міндеттері сапалы қызмет екендігін қадап айтты. Сейчас мы находимся в здании. Бұл Талдықорғандағы орталықтандырылған медициналық лаборатория. Зертхана Алматы облысы бойынша 7-ші талдау мекемесі. Құрылыс жұмыстары 2018 жылы шілде айында басталды. Алдағы маусым айында ашу жоспарланған. Жақын күндері халыққа қызмет көрсететін боламыз. Жалпы орталық 3 қабаттан тұрады. Бірінші, екінші қабаттарында медициналық орталық болады. Мұнда сырқаттанушыларға кеңес беру кабинеттері де бар. Нысанға жаңа заманауи аппараттар қойылады. Мамандар күніне 100-150-ге жуық адамды қабылдайды.
Халық алғысы, біле жүріңіздер, елімізде жаңа медаль пайда болды. Президент жарлығымен коронавируспен күресте ерекше көзге түскендер марапатталады. Ал ұсыныс жасауға парламент палаталары, үкімет, конституциялық кеңес, жоғарғы сот, министрліктер, меморгандар және Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен облыстар әкімдері және қоғамдық бірлестіктер құқылы. Ал коронавирус шаршатты, шарықтау шегінен өттік, шегінер түрі жоқ. Әлемде ауырғандар 5 миллионнан асты. Қазақстан тыйымды да алғашқы бестікте 8 мың адамға жұқты. Көп көңілі күпті, ертең не болары белгісіз. Талдықорған таза деп жүрібек, көз тейдіме, сөз тейдіме. 14 мамырда алғашқы науқас тіркелді. 10 күн ішінде 40 адамнан асты. Тізім өсіп барады. Жалпы аймақта жұқтырғандар 300-ге жетті. Әкім қауіпсіздік шараларын қайта күшейтуге тапсырма берді. Бірі блок бекеттер жұмысы босаңсып кеткен еді. Талдықорғанда COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны күрт өсуіне байланысты карантин режимі қатаң сақталуда. Қалаға келушілер әлі де рұқсат қағазымен ғана кіріп шығады. Ал арнайы қағазы жоқтар кері қайтарылып жатыр. Бекеттерде қазір екі жолақ бойынша тексеріс жүргізіледі. Алдымен полиция қызметкерлері көлікті тіркейді, рұқсат қағазы мен жүргізушінің құжаттарын қарайды. Ал медицина мамандары жүргізуші мен жолаушылардың дене қызуын тексереді. В очереди сколько времени стояли? До минут 10. У вас есть пропуск, да, получается? У меня есть явка, да, к онкологу. Да, направление. Төтенше жағдай алынып тастағалы қалада бірнеше кәсіпорын жұмысын жандандырды. Тезінше шаһарда жұмыс істейтін, бірақ жақын елді мекенде тұратын жұмысшылар қалаға ағылып жатыр дейді мамандар. Сондықтан блок бекеттердегі сақтық шаралары күшейтілген. Алматы облысында 36 блок бекет жұмыс жасайды. Оның ішінде 16-сы Алматы қаласы периметрі бойынша орналасқан. Онда 300-ден астам полиция қызметкері жұмылдырылған. Бекеттерде облыс аумағына кіретін адамдар сондай-ақ рұқсат беруші құжаттар тексеріледі. Рұқсат беретін құжаттар ол жергілікті атқарушы органымен берілген жүк тасымалдаушы транзиттік көліктерге берілген өту пропускілер. Сонымен қоса растайтын құжаттары бар бау-бақша, қоғамдарына саяжай учаскелеріне жол тартқан азаматтарға жүруге тыйым салынбайды. Облыс әкімінің тапсырмасымен блок бекеттердегі сақтық шаралары күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Арнайы мамандар саны едәуір көбейген. Тексеріс жұмыстары қатаң. Бұл өз кезеңде вирустың кең таралуының алдын алмақ. Жалпы санитарлық блок бекеттерде сақтық шаралары қатаңдатылғанымен облыста инфекцияны жұқтырғандар саны 300-ге жуықтады. Ал Талдықорғанда соңғы 10 күннің ішінде коронавирус жұқтырғандардың саны 46 адамға жетті. Барлық тіркелген аурулардың үйлерінде карантин жарияланған. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша 15 ошақта, ол үй подъезі болсын, жеке үй болсын, сол жерде карантин жарияланған. Демек 14 күн ол жерде шектеу шаралары жүргізіледі. Сондай-ақ індет бұған дейін тіркелмеген Қаратал, Көксу, Ескелді мен Ақсу аудандарынан да шықты. Науқастардың басым бөлігі коронавирус жұқтырғандармен байланыста болған дейді мамандар. Жалпы Алматы облысында бүгінгі сағат 17:00-ге дейін тәж вирусын жұқтырғандар 281 адам. Оның 173-і коронавирустан жазылып шықты. Елдана Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін. Ауыр апта болды бұл, ауыр өлім негіз. Күнтізбенің беті күн сайын ауысады. Күн сайын дүние қырық құбылады. Біреу қуанады, біреу мұңаяды, біреу сүйінеді, біреу күйінеді. Біреуге бәрі жаңадан басталғандай көрінеді, біреуге бәрі аяқталғандай көрінеді. Бірақ әр күні жаңа таң атады. Жаңа таңмен бірге жаңа үміттер, жас армандар қанат қағады. Сол үміт сенімге, арман мақсатқа айналғанша, сенім ақталып, мақсат орындалғанша қарекет ету керектігін ұмытпайықшы. Ал қарекет түбі берекет. Тіршілік тұтамындап таусылады. Төртінші мүшелінде қазақ тележурналистикасы тарланы Бейсен Абайұлы Құранбек өмірден озды. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, президент сыйлығының иегері, Талдықорған қаласының Кербұлақ ауданының құрметті азаматы, Алматы облыстық Жетісу телеарнасының директоры.
дүйім қазақты қайғыртты қаза, ел бейресми тұтты аза, қазақтың бейсені еді. Айықпас дертті жең алмат, таутылғалы арыстай азаматты сырқат тоғыз айда құлатты. Жақсы адам еді, жақсы айда кетті, қадыр түнінде қабірге жантайды. Бүгін айттың алғашқы күнінде жетісіне жиналдық, дәл журналистер күнінде қырқы. Жетісу телеарнасын басқарды, қасымызда жүрбеді, риясыз күлушеді, айырылып қалдық, аңырап қалдық, аңыз адам еді, нағыз адам еді, алдынан жарылғасын. Бейсен Абайұлы Құранбек, маңдайына жазылғаны 49 жыл, 30-ын отандық баққа арнапты. Обаста Абайдың ұлытын, халықтың ұлына айналды. Адамдығы мен мамандығы негіз. Алғашқысы туа бітті, соңғысына өзі адал болды. Алла ниетіне берді. Қасқыр заманда қасқыр болу керек. Бейсен қасқыр болған жоқ. Бірақ елге сыйлы болды. Бейсен ешкімнің жағасынан алып төскөрілген жоқ. Бірақ бүкіл халық қадірледі. Бейсен қызметке ұмтылған жоқ, бірақ оның қызметі көтерілді. Өйткені ол жұмыс істеді, ол кәсіби шебер болды, соған барын салды. Бейсеннің бір болмысының өзі бізге осыны көрсетіп кетті. Міне біз осыған тағзым етіп келіп тұрмыз. Қарағұрым халық карантинде қаңтара алмапты. Тілші әрі тілекшісі еді ол. Биіктеп билікке жақындаған еді. Бас тартты. Халықтың қамын күйттеді. Айтуға оңай қарекетті жүргізді. Ток шоуы ток шоуы емес. Өмірге шынайы жолу. Көптің тауқыметін шешісті. Көпті жолға салды. Ашық айтты. Жоқпен барды. Шырақтай жанды. Жанып кетті. Медицина дәрмені жетпеді. Емшілер өзгенің өксігін жинапсың деп түк етпеді. Бәріміздің де қабырғамыз қайысып тұр. Әрине, ауыр, қай жағынан алғанда да. Соңғы бір жарым ай бұрын кіріп көңілін сұрап шыққанда, сол қайта-қайта есіме түсе берді. Өзі айтады. Әрине, Алла Тағалаға ризамын барлығына. Бірақ енді пісіп едім дейді, өзі айтады. Енді пісіп едім. Осы аларымды алып, енді беретін жасқа жетіп едім. Соны үлгірмей қалам ба деп қорқам деп. Қазақстан телерадио корпорациясының атынан келдік. Біздің ұлт үшін, біздің қоғам үшін, біздің қазақтың тележурналистика үшін үлкен ауыр қаза болды. Туған туыстарына, ұжымына, жалпы қазақ журналистикасына қайғыра көңіл айтамыз. Жаназасы үйінде оқылды. Жетісу телеарнасы екінші үйі. Сүйегін сүйікті шаңырағынан шығарды. Соқпай әкеттіруге әкімнің де жүрегі шыдамаған сынды. Өзі де келді. Жұрт сілтідей тынды. Үлкен жүректі үлкен журналистке тағзым етті. Елбасының ел президентінің көңіл айту жеделхаттарын оқып берді. Үкімет парламент сенаты мен мәжілісінің төрағаларынан және бар әкесіне табыстады. Мынаны аға сізге тапсыруға рұқсат етіңіз. Рахмет, құрмет дегендеріңе. Иманы жолдас болсын, сіздердің де отбасыларыңыз аман, еңбектеріңіз табысты болсын. Халқы құрметтеп жатыр. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Әбден рахмет айтам. Алланың нұры жаусын. Облыстық жетекшілікке, облыс әкімі Амандық Баталов мырзаға алғысымды білдіргім келеді. Журналист ретіндегі алғысым, сенат депутаты ретіндегі алғысым және Бейсеннің әріптесі ретіндегі алғысымды білдіргім келеді. Білем, Бейсеннің соңғы деміне дейін облыс оны қалдырған жоқ. Амандық Ғаббасұлы барлық қолынан келер істің барлығында жасады. Бірақ дәм тұзы үзілген Бейсен жанға Алладан басқа ешқандай пана болмады. Бейсен Абайұлы 11 жыл телеарна төрінде жүрді. Енді суреті ілінді. Күн секілді талғамай, көпке шуақ шашып жүретін. Әр қазақ оны өз бейсені санайтын. Бақылдасып жатты көп. Тележурналистика тарланы еді. Тарихына кетті. Жеті орден медалі тұмары енді екі қызына естелік. Әкелерінің екінші өмірі басталды. Елдің есінде марқұм Бейсекеңнің айтуға оңай деген сөзі қалғанын жақсы білем. Мен бүгін айтуға қиын деген келіп тұр. Айтуға өте қиын.
ахух дегеннен бейсекенді қайтар алмайтынымызды білем. Бейсекенді ұмыттырмаудың, бейсекенді есте қалдырудың бірақ жолы бар мен білетін. Ол бейсен тану ғылымы. Егер бейсен тану ғылымы жолға қойылса, Қазақ телевизиясының, республикамыздың телевизиясының 68 жылдан артық тарихы бар жаңа шежіресі және жаңа мектептің қалыптасатынына мен анық көзім жетеді. Бесен мен үшін тек қана кәсіби журналист емес, кәдімгі нағыз патриот, нағыз жанашыр, ағартушы деп айтуға болар еді. Шынымен қазақтың бір арыстарының бірден айырылып қалдық деп білемін. Бесен мен үшін осы күннің шоқаны деп айтар едім. Осы күннің Алихан деп айтар едім. Артық болмас өйткені. Тек қана сөз шеберлігі емес, ішіндегі күш-жігері, намысы бәрі де сол қазақтың алашордалықтарымен, қазақтың арыстарымен тепе-тең. Алла алдынан жарылқасын дейміз. Бесен бұл айтар едім, аққан жұлдыздай болды өмірі. Алғашында ауырып жатқанда жазылып кетер деген үмітіміз болды. Амал нешік. Бүгін мінекей мәңгілік мекеніне шығарып салып тұрмыз. Көңіліміз қимайды. Дәл осы сәттен сағынуды бастадық. Бейсенді тану бүгіннен басталады. Қош бауырым Бейсен. Өзіңнің мәңгілік өмірің енді басталды. Біз сені сағынатын боламыз. Мәңгі өмір жоқ, мәнді өмір сүрді. Көз жұмарында Аллаға разымын, бақытты өмір сүрдім депті. Азамат еді текті. Қазақтың бейсенін көп ұзамай қара жамылған топтан қара көлік жырақтатты. Қара жер қойнына тапсырылды. Алдынан жарылқасын. Аққан жұлдыздай жарқ етті де жоқ болды. Артында жарық ізі қалды. Елбасы да ел президенті де Бейсен Құранбекті білетін. Қазасына қайғырды, отбасымен жақындарының қайғысына ортақтасты. Көңіл айту жедел хаттарын жолдады. Ол саналы ғұмырын отандық телевизияның дамуына арнады. Өз сенің кәсіпқой маман ретінде ұлттық ақпарат саласының дамуына елеулі үлес қосып, туған еліне адал қызмет етудің жарқын үлгісін айналды. Талай тың әлеуметтік бағдарламалардың дүниеге келуіне септігін тигізді. Оның өнегелі өмірі мен жарқын бейнесі жұртшылық жадында әрдайым сақталады деп сенемін. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Белгілі журналист, танымал тележүргізуші Бейсен Құранбектің дүниеден өтуіне байланысты ауыр қайғыларыңызға ортақтасып, көңіл айтамын. Бейсен Құранбек қазақ журналистикасында өзіндік орны бар, кәсіби қолтаңбасын қалыптастырған азамат еді. Қазақстан ұлттық телеарнасындағы айтуға оңай, қарекет бағдарламаларын жүргізіп, елдің ыстық ықыласына бөленді, халықтың алғысын алды. Ол Алматы облыстық жетісу арнасының директоры ретінде білікті басшы, ұтқыр ұйымдастырушы екенін де көрсете білді. Марқұмның топырағы торға, жатқан жері жайлы, иманы саламат болсын. Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Бейсен туралы өткен шақта айтудың өзі ауыр. Жаным ауырып, жүрегім езіліп отыр. Алғашқы күні Амандық Баталов әлеуметтік желідегі парақшасына осылай деп жазды. Артынша ата-анасына, отбасына арнайы барып, көңіл айтты. Атпал азаматтығын еске алды. Жарына балаларына басу айтты. Артына өшпес із, жарқын із қалдырды. Бейнесі жадымызда мәңгі сақталады деді. Облыстың басшысы болып тағайындағанда, елбасы тағайындағанда мен. Екінші күні келді маған. Есімдей, сізге айтар ұсынысым бар. Мен қайтып Талдықорғанға келсем, сіздің қасыңызда болсам деді. Елге танымал үлкен журналист орны бар жігіт, қайтып Талдықорғанға келесің бе десем, келем деді аға, сіздің қасыңызда болсам, сондай арманым бар деді. Мен өте қуанып кеттім. Содан бері бірге болдық. Мен Бейсенге айтқан, Бейсен, мен орынбасарым бар. Енді үлкен өсім ғой оған. Алматы облысының орынбасары деген. Ол маған, аға, мен бір ойланайын кішкене деді, сосын келіп маған бей дейді. А мен ойландым, маңында шешім қабылдады. Мен бұл жұмысқа бармаймын деді. Мен айтым, неге десем,
мен енді творческий адаммын ғой. Мен творческий адам, мен творчествода қалайын. Мен журналистпін. Мен ойладым, да, действительно. Өзінің орнын білетін ақылды сондай жігіт. Тағы да соған не куә болды. Вот. Аққан жұлдыздай болды. Аққан жұлдыздай ұшты да кетті. Но көп іс қалдырды артында. Жақсы іс қалдырды. Жолдастардың арасында, елдің арасында, біздің Алматы облысының бәрі біледі. Бейсен десем, я помню, мына жерде тұрдым, мына терезенің қасында. Бейсен, ты только не сдавайся, деп айтқан. Ты не сдавайся, ты борись. Сен жазыласың әлі, бірге жұмыс істейміз. Аға, я не сдамся, мен әлі қасыңызда боламын, жұмыс істеймін, деп сөйтіп айтты. До сих пор. Сол несі, даусы не, естіп отыр. Қаншама уақыт өтсе де халық ел ұмытпайтын шығар деп ойлаймын. Біз өзіміз жасадық қой, самғау деген, иә? Иә, премия самғау. Соны өзі жасаған кезінде. Қазір енді бірталай ойлар бар, оның бәрін ақылдасамыз, ойлаймыз. Может быть, назовем его именем. Вот, премия. Я думаю, соның атын берсек, это ол да оған сай келеді деп ойлаймын. Иманды болсын. Аман болыңыздар, жақсы адамдар. Қарап өсті сіздерге басқа жандар. Айтуға оңай. Айтуға оңай. Ел бейсекеңді көзіне де сыртынан да осылай атайтын. Егіз ұғымға айналғалы қашан. Марқұмға бұл ұнайтында еді. Еріксіз езу тартып қоятын. Олай болмағанда ше, 2013 жылы қолға алған жобасы еді. 5 жыл үздіксіз жүргізді, демалыссыз жүргізді. Жобасын әлеуметтік қозғалысқа айналдырды, артынша қарекетке ұластырды. Әлжуаз халқын аялады, өзін аямады. Арма ағайын, ұлттық арнада айтуға оңай, біз бүгін сыртқа жұмыс деп барып, күндікке тап болған қазақ қыздарының аянышты тағдыры туралы айтамыз. Тұрмыс тауқыметі, таршылық, әлімжеттік, қорлық. Бұл тізімге тағдыр тәлкегін қостыңыз. Бейсен Құранбек айтуға оңайды жүргізген 5 жылда осына өзекті мәселелермен сан рет бетпе-бет келді. Бірде-бір рет жалт берген жоқ. Қазақстан телеарнасында айтуға оңай бағдарламасының атқарушы продюсері болдым. Тікелей тақырыптарды бекітуші маман болғаннан кейін өте қиын сәттер болатын. Биліктен нақты тапсырмалар келеді. Үйтіп айт, бүйтіп айт. Бұл кісі де жақсы дейді, қарсы шықпайды. Бірақ соны елдік мүддеге иіріп әкеліп айтады, кез келген мәселен. Сол тұрғыдан келген кезде бұл оның шеберлігі болатын. Халықтың жан күйзелісін, халықтың не тілегі, арманы бар, соның бәрін көрсетіп, соны шығарғысы келетін. Және де сол жолда табанды қызмет етті, өзінің сөзін өткізді. Жүрек шаншып, көңіл жаншыр, сан тағдыр. Барлығын Бейсекең өзінен өткізді. Парасат парқына салды. Айтуға оңайды айтты, жылағанды жұбатты, мұңайғанға мейірін төкті. Керек па, жігерін жанында. Көп адам, саған болмайды, сенің қолынан келмейді, сен жасай алмайсың, сені қабылдамаймыз деп айтады. Бірақ барлық мәселе сенің өзіңде. Yeah. Сен болғың келсе боласың, бір нәрсені жасағың келсе жасайсың. Ештеңе кедергі жасай алмайды. Сен мынандай қиындықты жеңіп, қазір өмір сүріп жүрген адам, саған ондай қиындық түк емес. Айтуға оңай ток-шоуы 2013-2017 жылдары елдің ең сүйікті бағдарламасы болды. Әлеуметтік тұрмыстық тақырыптар көтерілді. Жұртқа да керек осы, асыға күтті. Аптасына 3 рет бар шаруасын жиып, тележәшік алдына жиылды. Жан қалауы мен жоба жүргізуші Бейсен Абайұлымен бірге қуанды, бірге күйінді. Осы біздің хабарымызға да келеді. 5 балам бар, 4 балам бар, далада қалдым. Сол кезде мен көбіне сұраймын, осы ағайын туыстарыңыз бар ма? Бар дейді. Қанша ағайыныңыз бар? 4-5 ағайыным бар. Олардың балалары бар ма? Бар. Олар іштесем. Сонда біздің ағайындардың айтатын сөзі мынау. Әркімнің өз отбасы бар ғой. Қазір бір әркім өзінің отбасының қамын күйттеп жүрген сияқты. Онда біздің ағайындығымыз қайда? Біздің онда туыстығымыз қайда? Бейсенді мен өнер саласынан да, саяси сахна саласынан да танимын.
Бейсенмен талай осы халқымыздың, ұрпағымыздың мұқтаждықтары жайлы, мұңдары жайлы, көптеген бағдарламаларға қатысып, нау 1986 көтерілісіне қатысты да көптеген бағдарламаларды бірге өткізген бауырым еді. Ашығын айталатын, халықтың мұңын мұқтажын жеткіз алатын, шынайы елім жерім деген алаштың ұлыды. Өте өкінішті. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Абай айтқан бес қашыққан емес, ток-шоу төрінде бес асықта жиі көтерілді. Бейсен Құранбек басшылығымен көрермен арасында үзілмес байланыс болды. Әр шығарылымның салмағы үміттердің орындалған арманы болды. Жардың жаманы жарты жолда қалдырғаны. Баланың жаманы бағусыз тастағаны. Біздің ұлттық дүние танымымыз, салт-санамыз қанша қабылдай алмаса да, қанша қарсыласса да, бүгінгі күннің шындығы осы. Қамқоры жоқ қария, жетім бала. Бейсен кірікпегенде зал деген жарқырап шыға келуші еді. Халық деген басқадай қараушы еді. Жарты Қазақстанды тәрбиелеп кеткен адам осы жігіт болады. Қош бол дейміз, басқа не айтамыз? Апау, алып келдік балаңызды. Алаштың арқа тұтқан айтуға оңайы 2017 жылдан қарекетке айналды. Бейсен Абайұлы 2 жыл тізгінін ұстады. Талай аманат арқалады, ешбіріне қиянат жасаған жоқ. Кәсіби шеберлігімен көрерменге керегін бере білді. Мына нәрсе, мен енді шынымды айтайын. Мен қазақтың осындай жігіттеріне менің намысым келеді. Мен кәдімгідей, мен айттым, бармаймыз дедім, көрсетпейміз дедім. Мен бұндай ондай жігіт қаңғып жүре берсін дедім. Сосын анасын іздемеген қандай жігіт деп үш жерде бүкіл редакторларға апшысын әбден қуырдым. Бірақ амалсыздан, рас қой әлі, рас, мына амалсыздан осы мына анаңыздың көз жасын, ең құрмаса баласын көрсінші. Арманына жетсінші дедім. Бірақ сіз үшін іздеген жоқпыз. Мына анаңыз үшін ғана іздедік. Бейсекең тап осы әлеуметтік тұрмыстық жобаларымен елге тірек пана болды. Тірісінде тұлғаға айналды. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетіп өтті. Алдымнан артым осын дейтін талай шәкірт тәрбиеледі. Қамқор баршаға бауырмал болды. Айтуға оңай, мен үшін де бір үлкен мектеп болды. Бейсен ағаның да тәлімін алдық. Ол кісілердің адамға деген қарым-қатынасы, ол кісінің жаңағы жұмысқа деген ынта ықыласы, әрбір хабарға, әрбір кейіпкерге деген жанашырлығын сол жерде түсіне білді. Хабар біткеннен кейін де сол кісілердің жағдайын сұрап тұратын. Ей, сендер хабарластыңдар ма? Не болды? Халы қалай? Қандай нәтиже бар екен деп. Осындай үйрендік біз сол кісіден. Қазақ журналистикасының қаранары жас буындыған емес, бар қазақты алға сүйреп өтті. Жалқаулық, енжарлықсында ұлт төсірмес қасиеттен аулақ болуға үндеді. Мұны өзі де, ісімен де, сөзімен де насихаттап өтті. Адам баласы қамшының сабындай қысқа ғұмырында өзін іздейді. Өзінің мына өмірдегі орнын, әлемдегі қоғамда қалатын орнын іздейді. Арман мақсатын, сүйікті жарын, өзінің қолынан келетін немесе өзі жақсы көретін кәсібін іздейді екен. Сол өзіңді іздеуде, өзіңнің арман мұратыңды іздеуде білетін адамдардың ақыл кеңесін алу бір жұтым ауадай қажет болады. Ал ақылды алсақ, алып қана қоймай пайдалансақ, оның түбі өмірді өзгертуге, жақсартуға әкеліп соғады. Ол үшін қарап отырмау керек, қарекет ету керек, ал қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыздар. Сіздерде қолдайды деп ойлаймыз. Жетісу арнасындағы әріптес достары бастап, республикалық бақ өкілдері қостап, әкімге бірнеше ұсыныс әзірлеп жатыр. Өзі құрылысының басығасында болған журналистер үйіне Бейсен Құранбектің есімі берілгендігін қалайды. Жұмыс кабинеті еш шығынсыз-ақ шағын музей болуға жарайды. Лайықты Алматы облысының дамуына ақпараттық тұрғыда өлшеусіз үлес қосты. Аймақтық телеарнаны 11 жыл басқарды, жетілдірді, жаңа санатқа көтерді. Жетісу оның екінші отбасы, екінші үйі болатын.
ең алғаш 2007 жылы директор болып келген кезде осы жерде мынандай үлкен кресло сатып кетті маған кәдімгідей. Сосын отырып көрсем кәдімгідей жағып барады, ана тұрғым келмей. Сосын кресланың буы болады екен. Мен кәдімгідей журналистігімді ұмытып киноның кетіп бара жатырмын ақырындап. Қарапайым ғана орындық керек дедім де қарапайым орындық алдым. Ол кезде басқа орындық болатын, мына орындықта қарапайым орындық. Сен журналист екеніңді ұмытып кетпейсің біріншіден, иә? Екіншіден жұмсақ орындық ол адамды жалқау қылып жібереді ғой. Иә, ол үнемі жұмсақ креслосын қарапайымына ауыстырып алатын. Өмірде де солай. Астанадағы жақсы қызметін тастап, туған жеріне қайтып келді. Келді де аймақтық арнаның тізгінін ұстады. Бұл 2007 жылы еді. Мен телеарнаға келген кезде мен творчествомен айналысам деген. Мен өйткені ол кезде елге атым танымал, президенттік пулда жұмыс істейтін, президенттік сыйлықтың иегері болған белгілі журналист едім. Бірақ мен мұнда келген соң, мен амалсыздан деймін бе, өзімнің басшы ретінде миссиям деймін бе, мен шаруашылық жөніндегі меңгерушіге айналдым. Өйткені кабинеттер суық. Әкімге барып айтуым керек, аға, мына кабинеттерді жылытуымыз керек. Өйткені жүретін көліктер сынған жетіспейді, ол мәселені шешу керек. Төрт адам бір компьютерге қарап отыр, кезек-кезек басады, компьютер мәселесін шешу керек. Камера жетіспейді, камера мәселесін шешу керек. Сол жетіспеген жоқ дүниелерді түгендеуге, орнын толтыруға шындап кірісті. Жетісу телеарнасын аймақ айнасына айналдыру үшін алдымен материалдық базасын жаңартуға күш салды. Ескісін бүтіндеп жаңасын ұқыпты ұстай білуді көрсетті. Тіпті директор отыратын кең кабинетті бейне инженерлерге берді. Өзі 8 шаршы метрлік тар бөлмеге жайғасты. Шығармашылық жағында жайлы жағдай жасауға тырысты. Республикалық арналардан алған тәжірибесінің негізінде көптеген жаңа тележобаларды жарыққа шығарды. Сөйтіп, жетісудың эфирі түрленіп шыға келді. Ол уақытта эфир 14 сағат болатын. Эфирдің уақытын создық. Одан бөлек сол жылдары жаңалықтар қызметінде сюжеттер 4-5 минутқа дейін созылатын. Біз 1,5 минутқа дейін қысқарттық. Қазақстан ішінде ғана емес, шетелден де көптеген қазақ қандастар бауырларымыз көретініне көз жеткіздік. Бейсен Құранбек кадр мәселесіне де көп көңіл бөлді. Облыс билігінен мамандардың штат санын көбейтуді сұрады. Қолынан іс келетін жандарында оты бар жастарды жұмысқа тартты. Қызметкерлердің баспана жайында назарда ұстады. Көптеген әріптестерінің үйлі болуына ықпалын тигізді. Оның адами қасиеттерін ұжымдағылар үлгі тұтып, бой түзеді, ой түзеді. Ол кісі осы Жетісу телеарнасын 10 жылға жуық басқарса, сол 10 жылға жуық мен ол кісімен бірге жұмыс істедім. Кейін осы Хабар 24 арнасына кетуіме де сол кісінің себепкері, көмегі болды деп мен ашық айта аламын. Есен Абайұлы Жетісу телеарнасының қалыптасуына, қазіргі деңгейде көтерілуіне өте үлкен еңбек сіңірді. Ол кісінің абыройын, беделін, қазақ халқының алдындағы мәртебесін айтып сөзбен жеткізе алмаймын. 2012 жыл Бейсен Абайұлы Жетісу телеарнасындағы қызметінен өз еркімен бас тартып Алматыға аттанды. Қазақстан ұлттық арнасындағы айтуға оңай бағдарламасы арқылы көрермендермен қауышты. 2014 жылдың күзі Жетісуға қайта басшы болып тағайындалды. Елге танымал тележүргізушінің директор болуымен арнаның абыройы арта түсті. 2015 жылы Жетісу телеарнасы қоныс тойын тойлады. Мына ғимаратты осының бой көтеруіне еңбек сіңірген азаматтың бірі, бір емес, бірегейі осы Бейсен Құранбек болатын. Облыс әкімшілігі мен басшыларымен келісіп бұл ғимарат салынды. Содан кейін бұның үшін мынадай үлгілі соңғы замандағы техникалармен қамтамасыз ету керек болды. Үлкен шаруа атқарды сөздің қысқасы. Қазір міне өздерің осы ғимаратта бүгінгі өмірдің талабына сай барлық жағдай жасалған, еңбек етіп жатсыңдар. Бұның бәрі Бейсеннің таза маңдай терінің еңбегімен келді десем, мен қателеспеймін. Жаңа ғимарат, жаңа техника, жаңа мүмкіндіктер аймақтық арна ақпарат таратудың жаңа белесін бастады. Бейсен Құранбек, қос орынбасары Серік Әбікенұлы, Досан Қызайбекұлы сияқты тележурналистиканың нағыз майталмандарымен бірлесіп, талай-талай жаңа жобаларды жүзеге асырды. Жетісудың тынымсыз телетіршілігі жаңаша серпін алды.
Бейсен Абайұлының өзінің бір ұстанымы болды осы бағдарламаларға байланысты. Бұл мынау жастарға керек екен, осылай жасайық деген әңгіме болған жоқ. Қайта осы жастарға бір тәлім тәрбие берейік, осыларға бір өнеге көрсейік деген сияқты бағыттарда жұмыстар жасалынды. Соған байланысты көптеген хабарлар шықты. Біз енді рейтинг қоламасақ та, сол хабарлардың рейтингтері өте жоғары болды. Басқару тәсілі, шығармашылық көзқарасы, жаңаша жан Жетісуды Бұқара мен билік арасындағы алтын көпірге айналдырды. Телеарна республикалық деңгейге көтерілді. 2017 жылы ақпарат аламанында атағы мәлім Тұмар сыйлығын жеңіп алды. Жетісу арнасы шынында да қазақ тележурналистикасының, қазақ телеарналарының арасында шоқтығы биік, бүкіл республикалық деңгейде бағдарламалар жасай алған сирек арналардың біріне айналды. Сондықтан жалпы Бейсеннің тек тележурналист ретінде ғана емес, телеменеджер ретінде де орны ерекше. Бір жыл бұрын Жетісу арнасындағы бір бағдарламаға түсуге келгенімізде балаша үйіріліп, өз басы қасында болып, сонда кәдімгі осы хабарды түсіру, ұйымдастыру барысы кәдімгі үлкен арналарда болатындай қалыпты екенін көріп қатты сүйсінгенбіз. Ол өз кәсібіне адал болды, тележурналистиканың ауыр жүгіне арқасын тосты, оңай олжа іздемеді, жеңілдің үстімен жүрмеді. Мамандығын сүйгені соншалық, облыс әкімінің орынбасары бол деген жақсы ұсынысты қабыл алмаған. Бейсен айтқан, Бейсен менің орынбасарым бар, енді үлкен өсім оған. Алматы облысының орынбасары деген. Ол маған, аға мен бір ойланайын кішкене де, сосынғы келіп маған бей дейді. Мен ойландым, мынандай шешім қабылдадым. Мен бұл жұмысқа бармаймын деді. Мен айттым, неге десем, мен енді творческий адаммын ғой. Мен творческий адам, мен творчествода қалайын. Мен журналистпін. Рұқсат болса, мен қасыңызда болайын, но тек орынбасарыңыз болмаймын деді. Мен сонда ойлағандым. Не, действительно ақылды сондай. Журналистикада тыңнан түрен салған Бейсен Құранбек Жетісу арнасын екі қайтара басқарды. Екі ретте де арнаның жұлдызын жарқыратты. Осы жұмды екінші үй санады. Осы жерден соңғы сапарға аттанды. Артында жарқын істермен аманаты қалды. Жетісу телеарнасының жұлдызы биікте жарқырап, туы желбіреп, елдің көңілінен шығатын арна болуы ол толғандырады, ойландырады. Көп өзгерістер күтіп тұр деп ойлаймын. Нақты қай бағытта дамимыз, мұны уақыт көрсетеді. Бұдан да биік алда шыңдар бар. Соларға қарай жүру керек. Ерім деген ел барда елім дейтін ер өседі. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева жарады. Көп күттірмеді, жастар арасында Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығын жариялады. Мақсат – шығармашылық жолындағы талантты жастарды қанаттандыру. Байқау өтінімдері 26 мамырдан қабылдана бастайды. Алғашқы жеңімпаздар биыл журналистер күнінде жария етіледі. Жарасымды, өйткені Бейсен Құранбек қашанда жастарға жақын жүретін. Жаңашылдық та, жасандықсыз шындық та жастарда дейтін. Жас буынды жақсылыққа үйретіп жүретін. Жақсыны жақсыға қосып, үйлендіріп жүретін. Тұрмыс құрмаған қыз жігіттерді қазақ ұлтына жасаған қасақана қадамың деп әзіл шыны аралас сынайтын. Қазақтың көбейгенін қалайтын. Қазақ азаматының ол басты мақсаты бар. Басты мақсаты, ол шаңырақ көтеру. Өмірге не құрлым көбірек ұрпаға келу, және соларды мықты етіп тәрбиелеу. Бізге айтуға оңай. Ал үйлену менің бауырларым үшін өте қиын боп тұр. Көмектесейік.
Бұл 2017 жылғы кадр. Сүрбойдақтар тақырыбындағы бағдарламада Бейсен Абайұлы елімізде үйленбеген қыздар мен жігіттердің мәселесін көтерді. Бойдақ азамат пен тұрмыс құрмаған кәрі қыздардың қазақ ұлтының көбеюіне кедергі келтіріп жатқандарын ашық айтты. Бұл халқымыз үшін үлкен қауіп екенін саналарына жеткізуге тырысты. Бұл ойын өзі басқарған жету телеарнасындағы қызметкерлеріне де жиі айтатын. Тіпті бір ұжымдағы жігіттердің ұнаған қызына сөз салып үйленулеріне ықпал етті. Жетсу жұрты Серіхановтар отбасын журналистер жанұясы ретінде жақсы таниды. Отағасы Қуаныш Қазақстан телеарнасының тілшісі, ал отанасы Самал 31-ші арна корреспонденті. Екеуі Жетсу телеарнасында қызметте жүргенде танысып, көңіл жарастырған. Арна басшысы Бейсен ағаның араласуымен шаңырақ көтерді. 2010 жылы 28-ші қаңтарда мен Жетсу телеарнасына келдім. Сол кезде Бейсен аға деген өзі барлық кабинетті аралап жүріп, қолынан ұстап жүріп, барлығын таныстырды. Жаңалықтар бөліміне алып келді. Мені таныстырып отырған сәтте Қуаныш кіріп келді. Сол кезде Бейсен аға жымиып күлді. Қуаныш бізде бойдақ деп. Көп уақыт ұзаған жоқ, 12 айдан кейін біз Қуаныш екеуміз шаңырақ көтердік. Бұл отбасыға биыл 10 жыл, қазір 2 бала тәрбиелеп отыр. Екі журналистің қосылуына себепкер болған Бейсен Абайұлы өкінішке орай үйлену тойына бара алмапты. Қазақы ырыммен қазадан шығып тойға бармаған. Жалпы ол ұжымдағы бойдақтардың отбасы болуын қалады. Қатты сын айтып, қарекетке итермеледі. Үйленесің бе, үйленбейсің бе? Мен көреміз аға десем, жоқ. Мен қағаз, қолхат жаз деді. Егер осы тойға сұранып жатырмын, мен сені жіберем деді. Егер осы тойдан бір нәтиже шығармасаң, мен саған қандай шара қолданамын өзім білем деді. Жақсы дедім де, сол қолхатын шынымен де толтырып, сұранып, жағы қандай шара қолдансаңыз өзіңіз білесіз деп бір жылдың ішінде. Сөйтіп, бір жылдың ішінде уәдемде тұра алмадым. Тұрған жоқпын уәдемде, үйленген жоқпын. Но бірақ келесі жылында үйлендім. Жетсу телеарнасындағы Бейсен Абайұлының көмегімен табысқан тағы бір жұп Маратовтар отбасы. Шашу құттықтау сазды бағдарламасының жүргізушілері Дастан мен Жадыра. Екеуі әріптес қызметтес болды. Бір-бірін сөзсіз түсініп, сезімдері махаббатқа ұласты. Кейін Жадыра қызмет бабымен Алматыға ауысты. Ал Дастан Талдықорғанда қалған. Азаматтың көңіл-күйін байқаған басшы жырақта жүрген екі жасты қосты. Үйленсем деген ойым бар, негізі қызың бар ма деп, я бар аға деп, қай жақта, негізі Алматыда, осы тоже журналист еді, Алматыда ма деп. Сонымен әңгіме сол жерде біткен болатын. Одан бірнеше күннен кейін Бейсен аға хабарласты, өзі телефонмен хабарласып, мен сұхбат етіп тұрмын автобуста. Алып телефон алып едім, қайбада сен үйленетін ана қызың Алматыда қайда істейді? Ол хабарда істейді, сені Алматыдан бері шақырып алып, жаңа жылдан мен жұмыс қаламын. Шілде нақты үйленесің ғой дейді. Үйленемін дедім. Егер үйленбесең үйіңде жұмыстан шығар едім деп қазымдаған. Сол терезесінде тұр екен біз кірсек. Ей батыр келіңдер отырыңдар деді. Бұрыла салды, бұрылып қаратты. Маған айтып жатыр да. Дастаннан емес маған айтады. Күйеуге шығасың ба мына жігітке дейді. Сосын енді қыз баладан сөйтіп сұрап тұрған бір қызық қой күлдім да. Енді алса шығамыз ғой бұйыртса дедім. Шығатын шығармыз алса деп күлдім мен де қалжыңдап сөйлеп едім. Шығар ма әлде шығасың ба точно деп күлді сонымен кейін. Дастанға қарап күлдім мен де. Бәріміз күліп сонымен. Егер жаңағы давайте кірісіңдер, өйтіп жүре бермеңдер. Уақыт өтіп жатыр. Шаңырақ көтеріңдер. Бейсен Абайұлының екінші үйіне айналған Жетсу телеарнасындағы қыз жігіттерді өз баласындай көрді. Ұлдарын ұяға, қыздарын қияға қондыруды өзіне жүктелген жауапкершілік деп сезінді. Айтуға оңайда да сол міндетті мойнына алды. Қазақстан телеарнасында 4 жұпты қосқан. Бірі Мұстафаевтар шаңырағы. Режиссер Данияр мен бейнеинженер Алтынай екеуінен жақсы отбасы шығатынына сенімді болды. Жастарға кеңесін беріп, тойларының жақсы өтуіне атсалысты. Сен өстіп жүре бересің бе? Сен үйленбейсің бе? Деп өзі сараптап келе жатыр. Ана қыз қалай болады? Жоқ, ол саған болмайды. Мына қыз қалай болады? Ол болмайды. Е, Алтынай іш деді. Оның жігіті бар ма екен деді. Сонымен иә аға жігіті бар дедім. Сен өзің сұрадың ба деді. Сосын иә дедім. Бірақ мен өзім сұраған жоқ. Бейсен ағаға өтірік айтқаным үшін қатты өкіндім. Сол кебейсін аға айттым. Бейсен аға мен сізге алдында өтірік айтыппын. Осылай ол қыздың жігіті жоқ екен деп. Сонымен енді онда жігіті жоқ болса үйлен деп. Сонымен жұп болып кеттік Алтынай екеуміз.
тойға киетін киімме дейін сол бейсенаға алып бергенін. Екі жасты қосқанның сабабы бар дейді дана халқымыз. Бүгінде Бейсен Абайұлы қосқан бір қатар әріптес жұп, қазір бақытты ғұмыр кешуде. Бала шағасының қызығын көріп, бірінші Аллаға, екінші ағаларына алғыстарын айтады. Талай шаңырақтың көтеруіне себепкер болған азаматты еске алып, бойдақтарға айтқан сөзімен сынында терең мән бар екенін енді түсінгендей. Жалғыздық тек Құдайға жарасады. Ер азаматтың басты міндеті отбасын құру. Бейсен Абайұлы бақытты өмір сүрді, көз жұмарында Аллаға ризашылығын да білдіріп кетті. Сүйікті ісі, сүйікті отбасы болды, жеке өмірі көпке үлгі. Әжесінің бауырында өсті, анам деді, адал болды, алақанына салып аялады. Әке-шешесі бауырларын арқа тұтты. Асыл жары алтын асықтай балалары бар. Алды студент. Тіл көзден сақтанып, әрі керекті керексіз танымалдықтан кетпесін деп мастанып, оларды камера фотоаппарат атаулыдан аулақ ұстайтын. Уақыты келгенде ести көре жатарсыздар, әзірге мазаламалық. Бұл әлеуметтік желі арқылы жануясы жайлы сұрақ қойғандар үшін айтқаным. Бейсен Құранбек мәңгілік мекеніне жетті, ел әлі егіліп жүр. Сенялар емес, әр қазақ өзім деген асыл ер еді. Өлді деуге кім қисын? Ардақтым, азаматым, асыл жарым. Бұл жан жары Гүлмираның жүрек жарды сөздері. Әлеуметтік желіде тоқтаусыз қайғырып жатқан қалың елге басу айтып, ерінің парақшасына соңғы жазба қалдырды. Өмірден өтті, мәңгілік мекеніне жетті. Ол кісінің демі үзілсе, менің де тынысым тоқтайтындай көрінетін. Алайда кеудемде жаным шықпаған соң, тірі адам тіршілігін жасайды. Басымды көтеріп, айналама қарауыма тура келді. Алланың ісіне көндім. Бейсекемнің артынан қазақ қайырлы болсын айтып жатқан адамның санында есеп жоқ. Қалың қазақ қабырғасы қайысып, көңіл айтуда. Еліміздің игі жақсылары лебіздерін білдіріп, жедел хаттар жолдап жатыр. Әлеуметтік желілердегі жазбалар, арнаулар мен комментарийлерді бейжай оқу мүмкін емес. Жүрегіңді қан жылатады деген ағайынның өзара әңгімесін 3 күннен бері естудемін. Олардың барлығын ашып оқуға жүйкем шыдамады. Әтсе де кеше бір қатарын көрдім, түсіндім. Көрермен қауым, жора жолдас, майдандас әріптестер, үлгі тұтып соңынан ерген жастар қандай тұлғадан айырылып қалған сөзбен жеткізе алмай, зарилеп жоқтап жатыр. Телеарналар бекен туралы сюжеттер мен хабарларын жедел түрде дайындап, халық назарына ұсынып, ыстық ықыластарын білдіруде. Ал жақын шетелдердегі бауырлар да орны толмас қайғыға ортақтасуда. Баршаңызға әулетіміздің атынан алғысымды білдірем. Бейсекемнің мақтауын жеткізіп, бояуды аямай, әсірелеп айта берсем болар еді. Бірақ, Құдайға шүкір, оны менен нешесе артық жеткізетін адамдар баршылық. Әр оның шынайы бейнесін бетпе-бет кездескенде де, көгілдір экраннан да өздеріңіз көріп, бағасын беріп жатырсыздар. Сондықтан мен оның осы дүниеден шын дүниеге өтер кезіндегі соңғы ойларын ғана жеткізсем деймін. Ол ұзақ ауырды. Аурудың жақсы жоқ, алайда нақ осы дерт адамның сабырлылығы мен төзімін сынауға арналған ба деген ойға қалдым. Ауру деп, денені құрсап қинап жатса да Бейсекем қабағын бір шытпады. Мына ауру пәле болды, шаршатты дегенді айтпады. Дүниеден озу осындай да болады екен. Құдай мені қай кезде аламын десе де дайынмын. Алланың маған нәсіп еткен өміріне де сынағына да разымын. Мен жақсы өмір сүрдім. Маған Алла Тағала жақсы атана, жанашыр бауыр, адал жар, сүйкімді бала сыйлады. 12 мүшемді сау қылып, бойыма қуат берді. Миыма сана, жүрегіме рух берді. Басыма бақ қондырды. Ел жұртыма маңдай терімді сыпырып жүріп, қызмет етуге мүмкіндік берді. Тағы уақыт берсе, тағы да аянбай қызмет етуге дайырмын. Мені жақындарыммен, балаларыммен сынамай, жеке басыма дерт беріп, өз денеммен сынап жатқанына тағы да шексіз ризамын. Бейсен Құранбек халықтың адамы, тиісінше халықтың ортасында көп жүретін, көп араласатын, әлеуметтік желілер арқылы да ел жұртымен тығыз байланысатын, айықпас дертке шалдыққалы ел алдына шығуды да, парақшаларына жазуды да сиреткені мәлім. Ең соңғы жазбасын Фейсбукке өткен жылдың 9-шы желтоқсанында туған күнінде салған еді. Дәл осы жүрек жарды сөздерінде ол сүйікті оқырманымен, көрерменімен, ел жұртымен қоштасқандай. Білу бөлек, түсіну басқа. Жыл басынан бергі ішкі арпалысқа толы күндерімде
ұйқысыз түндерімде үш нәрсені тереңірек түсіндім. Бірінші, ұстазым жиі айтатын, бұл өмірде ақшадан да, биліктен де құдіретті дүние бар. Ол ниеттің, тілектің, батаның күші деген сөздің рас екенін. Екінші, халқымыздың басты байлық денсаулық деп бір ауыз сөзбен айта салған даналығына бас едім. Ұйқы тыныш, тәбетің жақсы боп, ертеңгісін еш жерің ауырмай оянудың өзі жарты бақыт екенін ұқтым. Үшіншіден, бабаларымыз қалдырған байлық қолға ұстаған мұз, бақыт басқа қонған құс, бала артта қалар із. Бұл өмірдің қызығы сіз бен біз деген сөзінің тұтас өмірлік философия екенін, өмірдің мәні де, сәні де сыйластықта екенін әр клеткаммен сезіндім. Менің ешқандай заслугам жоқ. Туған күнімде ақжарма тілегін ақтарған баршаңызға мың қайтара алғыс айта отырып, бір-біріміздің тілеуімізді тілеп, денсаулықтың қадірін біліп, бір-бірімізді шын көңілмен құрметтей білейікші дегім келеді. Бар болыңыздар. Бейсен Құранбек. Білдің бекен қысқа өмір сүреріңді. Жұртқа берген жан едің жүрегіңді, алталаштың баласын аңыратқан айту оңай болмай тұр. Бұл өлімді. Бейсен Құранбек. Халықтық құрметке, халықтық махаббатқа ие болған тұлға. Ерте кетті, ел жұртын егілтті. Сұңғыла болатын, бірде белгілі бір ұлт тұлғасы өлгенде, өмірдің өлшемі өлім, кімнің кім екені өлгенде белгілі болады депті. Дегендей-ақ, өлімі арқылы өзінің кім екендігін білдіріп кетті. Халқы қимай жатыр, қиналып жатыр. Әлеуметтік желідегі жазбалардың бір шоқтығы жоқтау өлеңдер. Жоқ, жазбаймын. Сіз жайлы жаман хабар. Жазсам жайрап, жаралы далаң қалар. Аруанадай аңырап, аман қалар. Қар сайырлып, менің ұлттық санам қалар. Бір жұлдыз ағып, жарығын үзді. Қалдырып артқа тағылымызды. Жан едің аға, қадіріңізге. Құшақтап тұрып қабіріңізді. Жылағым келді, сенесіз бе аға, көптен ұялдым. Дүрбілеңге салған шақ, шатпақ бәрі, алама деп ойлап ем ақтаптағы. Өзің жүрген жолдардың даңғылынай, өзің тиіп кеткеннің әппақ бәрі. Тауқыметін талайдың тарқамаған, қарекетпен қам жасап қалқалаған, тынғаныма осылай езгі жүрек мұң шаттығын халқының арқалаған. Қараспан төнгендей болды, шырағым сөнгендей болды. Қабірді жапқан топырақ мені де көмгендей болды. Иә, мәңгі өмір жоқ, мәнді ғана өмір бар. Бейсен Құранбек мәнді ғұмыр иесі, адам ұрпағымен ғана мың жасайды. Ол аз да болса, ақжарқын ғұмыр үшін Аллаға сан тәубе айтып кетті. Ендеше сабыр халқым, Бейсекең өз айтқандай бес күндік жалғанда жүректі сақтайықшы. Өзіміздікінде, өзгенікінде. Жексенбіде жүздескенше.